Бүгін Сенаттың конституциялық заңнама, сот жүйесі және құқық қорғау органдары мәселелері жөніндегі комитетінің кеңейтілген отырысында орталық сайлау комиссиясының мүшелігіне екі үміткер ұсынылды. Жиында Сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Бақыт Мелдешев пен Ләззат Сүлейменді орталық сайлау комиссиясының мүшелері қызметіне тағайындау туралы ұсынысы қаралды. Енді жалпы отырыста бекітілсе, осы қос кандидат Сенат атынан аталған комиссияның мүшелігіне өтеді. Бақыт Сәрсенбайұлы Мелдешев пен Сүлеймен Ләззат Жаңылысқызы 1998 жылдан бастап Қазақстан Республикасы Орталық сайлау комиссиясында басшы қызметтерінде және 2003 жылдан бастап Қазақстан Республикасы Орталық сайлау комиссиясының мүшелері болып қызмет атқара келе өздерін білікті де және тәжірибелі маман ретінде көрсете білді.